Hello children, how is it going? Now let's begin today's new lesson. Open your book on page 104. The theme of the new lesson, making arrangements. Яғни балалар 104-ші бетті ашамыз, шараларды жасау деген тақырыпты өтетін боламыз. Now look at the exercise 1. The following sentence appear in a dialogue. What is a dialogue about? Яғни төменгі сөйлемдерді біз диалогта кездестіретін боламыз, және диалог не туралы деп ойлайсың дейді. The dialogue is about inviting another person to an event дейді. Яғни сіздерге дұрыс нұсқасын қалдырдым. Енді келесі диалогты оқып шығайық балалар, иә? Next exercise 3 is read the dialogue. Where do they want to go? What time are they going to meet? Yeah. Олар қайда барғысы келеді және қай уақытта кездескілері келеді дейді. Енді оқимыз. Have you got any plans for Sunday? Яғни жексенбі күні қандай жоспарларың бар? I've got a tennis lesson at 10 o'clock in the morning. Why? Менің таңертең сағат 10-да теннис сабағым бар. Не үшін сұрадың деген секілді, не себепті? There is a football match at the Астана Arena. Ол уақытта футбол матч бар Астана аренасында дейді. Do you want to come with me? Менімен бірге барғың келеді ма? When is it? Ол қашан? It starts at 5:30. Ол 5:30-да басталады. Okay, I can meet you at the train station at 4 o'clock. Жарайды, мен сенімен, яғни вокзалда, сағат 4-те кездесе аламын. See you then. Кездескенше дейді балалар, иә? Next exercise 4. Find sentence in the dialogue which mean дейді. Яғни мына берілген сөздер диалогта қандай мағынада тұр дейді балалар, иә? Would you like to come to? What time is it? What plans have you got for Sunday? Яғни осыған ұқсас сұрақтарды сіздер диалогта кездестірсеңіздер, осыны тауып жазыңыздар дейді. Мен сіздерге дұрыс нұсқасын қалдырдым. Қарап жазып алсаңыздар болады балалар. Next exercise 5. Say the sentences in exercise 1 in your language. Яғни бірінші жаттығудағы сөйлемдерді өз тіліңде айт деп тұр. Біз жаңа оны диалогта аудардық. Сол үшін келесі жаттығуға көшеміз. Exercise 6. You are talking with your friends. Яғни досыңмен бірге сөйлес дейді. Student A. You have got a gymnastics class on Saturday morning. Сенің жексенбі күні таңертең сенде гимнастика сабағың бар. Student B. Use the adverb to invite student A to sports event. Change your words in blue in exercise 3 to act or similar dialogue. Mind the intonation дейді. Яғни жаңағы student A-ді сен не істейсің? Неге шақыр дейді. Бірге баруға, жаңағы үшінші жаттығудағы диалогқа ұқсастырып, өз идеяңды қосып, диалог құра және соны рөлдерге бөліп оқыңдар дейді балалар. Мен сіздерге дұрыс нұсқасын қалдырдым. Өздеріңізде басқашалай диалог құрсаңыздар болады. Сөйтіп сыныпта рөлге бөліп оқып дайындаламыз балалар. Бүгінгі сабақ осымен аяқталды. The lesson is over. Сіздерге бүгінгі сабақ ұнаса, лайк басуды, коммент қалдыруды ұмытпаймыз және каналға тіркелеміз. Сау болыңдар.